сөз берік әбдіғалиұлына беріледі рахмет құрметті төраға құрметті ералы лұқпанұлы үкімет мүшелері мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев өзінің жаңа қазақстан жаңару мен жаңғыру жолы атты жолдауында абай жетісу және ұлытау облыстарын құру туралы ұсынысын халық зор ықыласпен қабыл алды осы орайда тоқсаныншы жылдары облыс мәртебесінен айырылған торғай өңірі де ескерусіз қалмау керек осыған байланысты елдің көтеріп жүрген шешімін таппаған түйткілді мәселелер аз емес әрине өңірде атқарылып жатқан жұмыстар баршылық дегенмен де аймақтың инфрақұрылымы тозып тұрғындар санының азайып тұрмыс деңгейі төмендеп кеткені жасырын емес өкінішке орай бүгінде стратегиялық маңызы зор бола тұра торғай аймағының дамуы кенжелеп қалып отыр өңірдің жалпы мемлекетіміздің дамуына астық мал мен болашақ пайдалы қазбаларымен қосатын әлеуеті үлкен сондықтан қасиетті торғай өңірінің экономикалық әлеуметтік ахуалына қатысты мәселелерге қысқаша тоқталып өткім келеді біріншіден көліктік логистикалық инфрақұрылымды дамытудың арқалық торғай өңірі үшін ерекше маңызы бар мәселен державинск арқалық республикасының жолының бөлігі күрделі жөндеуді жүргізу талап етеді ал республикалық ұлытау арқалық автомобиль жолын қайта жаңғырту жаңарту өңір халқы үшін үлкен әлеуметтік экономикалық маңызы бар ертеңгі бюджеттік нақтылау кезінде ә, ә, жобалық сметалық құжаттарға биыл дайындауға қаржы бөлуді сұраймын бұған қоса арқалық ырғыз торғай ырғыз арқылы өтетін орталық батыс автомобиль жол жобасы жүзеге асса өңір үшін үлкен даму ә, мүмкіндігін беретін еді қазірдің өзінде сол көп қаражатты қажет ететін автобан мәселесі шешілгенше мен қоса торғай мен ырғыз арасындағы жетпіс шақырым жолды қосу жобасы қолға алынса екіншіден арқалықтағы боксид өндірісі жабылып бюджеттік табыс көзі азаюда жаңа айтылғандай өңірдегі кәсіпорындардың жалақысы деңгейі өте төмен өткенде арнайы сайлаушылармен арқалықта кездескенде осы мәселеге аса көп мән, мән берілді мамандар жеткіліксіз мәселен өңірде электр энергиясымен қамтамасыз ететін бес жүзге жуық жұмыскері бар қостанай электросервис мекемесін жалақаның орташа мөлшері сексен тоғыз теңгені құрайды сондай ақ жаңа айтылған атек арқалыкская теплонер компанияы мекемесінің жалақасы көтеруге мүмкіндігі жоқ көптеген мамандар жұмыстар шығып жатыр жұмыстан үшіншіден арқалық қаласында он жыл он жылға жуық орталық мәдениет сарайы соның ішіндегі спорт кешенімен жабық тұр сол ә, жыл сайын жөндеуге сұраған қаражат бөлінбейді ә, осыған байланысты жергілікті жердің бюджеті жетіспесе республикалық бюджеттен қаражат бөлуді сұраймыз ә, осы он жылда екі рет поэзия жасалып екеуі де күйіп кетті төрт қазір үшіншісі міне жасалды төртіншіден арқалықта екі гимназия стандартқа сай келмейтін ғимаратта отыр бұрынға әкімшілік ә, бұрынғы әкімшілік ғимаратында бұрынғы оқып олардың спортпен айналысу мүмкіншілігі жоқ сондықтан да мемлекет басшысының мың мектеп соғу тапсырмасына сай арқалықта жаңа мектеп соғуды сұраймын бесіншіден мен көтеріп отырған бұл торғай халқының мазалайтын келер мәселелерінің шеті ғана өңір мектеп, өңіл мектеп ө, мемлекеттің ерекше қамқорлығына зәру осыған байланысты арқалық және торғай өңірінің дамуына байланысты арнайы кешенді жоспар қабылдау қажет деп есептейміз бұл торғай өңірінің одан әрі дамуына ақпал етеді осыған байланысты жақын арада арқалық қаласында тиісті мемлекеттік органдардың өкілдерімен қатысуымен арнайы жиын өткізуді сұраймын ұсынамын сонымен қатар өзіңіз білетіндей биылғы жыл юнеско деңгейінде аталып өт, өтейін деп отырған ұлт ұстазы ахмет мерей мерейтойын мойында лайықты түрде атап етеміз деп сенемін осы аталған іс шараларды қолдауыңыздарды сұраймын назарларыңызға рахмет рахмет